Бүгін 8-ші облыстық азаматтық форум өтті. Билік, бизнес және үкіметтік емес ұйымдардың арасында сұхбат алаңын құрып, көкейтесті мәселелерді талқылауға сеп болған жиында атқарылған шаралар қорытындыланды. Шарада маңызды ұсыныстар айтылып, әлеуметтік жобалар таныстырылды. Өңірде 600-ден астам үкіметтік емес ұйым бар, оның 100-і белсенді қызмет етеді. Мәселен, 53-і құны 324 миллион теңгені құрайтын 93 әлеуметтік жобаны іске асырған. Солардың бірі Бекен ұйымы. 200-ден астам ерікті жастың басын қосқан қор Асар Жомарт Жүрек жобасы аясында 60-тан астам отбасыға көмек көрсеткен. Бұдан бөлек жалғыз басы мүмкіндігі шектеулі азаматтарға адресті көмек, сонымен қатар білесіздер, Шығыс Қазақстан облысында үлкен апаттық табиғи жағдай болды. Соған орай 400 килограммға жуық азық-түлік пен киім-кешек жіберген осы еріктілер. Бүгінде еріктілер корпусы өңіріміздегі ең үлкен еріктілер мектебі болып табылады. Үкіметтік емес ұйымдар қоғам мен билік арасындағы көпірі. Әлеуметтік оқиғаларға қатысты халықтан сауалнама жинап, сұхбаттар жүргізеді. Осылайша тұрғындардың да пікірін білуге мүмкіндік бар. Сондықтан ұйымдарды дамыту үшін барлық жағдай жасау керек. Облыс әкімі осылай деп ой қосты. Мемлекет пен қоғам арасындағы байланыстың нығаюына бақтың да рөлі зор. Бұл қай салада да көрінісін табады. Еліміздегі 3000-ға жуық бақ әлемдегі және елдегі ақпаратты жан-жақты және егжей-тегжей таратады. Жергілікті телеарнамыз Маңғыстау өңір жаңалықтарын дереу жеткізіп, қоғамның алға басуына үлесін қосып келеді. Мәселен, облыстық телеарнада соңғы 11 жыл бойы өмір сәулесі жобасы арқылы жүздеген мұқтаж жанның өмір көпшілікке жеткізілді. Оларды қоғамның назарын аудартып, қайырымдылық пен қамқорға алуына септігін тигізді. Мүгедек жандар мен ауыр дертке шалдыққан науқастардың денсаулығын түзетуге үлес қосты. Тұрмысы төмен отбасыларға демеу болды. Тіпті баспаналы болуына да тікелей атсалысты. Осы бағдарлама өздеріңіз жақсы білесіздер, күні кеше өткен Қазақстанның үздік әлеуметтік жобалары байқауына 3-ші орын алып келді. Әлеуметтік жобаларға гранттарды беру кезінде халықтың пікірін ескеріп, беру мерзімін 3 жылға ұзарту керек. Форумда үкіметтік емес ұйым өкілдері осындай ұсыныс білдірді. Сондай ақ мемлекет басшысының жобаны іске асыруда осындай интеллектуалды және инфраструктуралық ресурстарды тарту мақсатында қоғам ұйымдарының сарапшыларының бастамашыларының әлеуетін пайдалануды қолдану. Үкімет емес ұйымдардың бизнестің мемлекеттің сұхба алаңдарын әр өңірде жыл сайын өткізіп отыруды қолдау. Көрмеде ұсынған әлеуметтік идеялар мен жобаларды әрі қарай нығайта отырып іске асыру үшін бизнес құралдарды тартыңыз. Облыс әкімі үздік үкіметтік емес ұйымдарды марапаттап сәттілік тіледі. Жиын соңында республикалық форумға қатысатын маңғыстаулық делегация мүшелері бекітілді. Әйгерім Ашықбаева, Саламат Қайыпов, Каспий ақпарат.